негізін қаладым. Жас кәсіпкер. Бұл конкурсқа, бұл байқауға мен Қазақстан астанасының мәдени имидж қалыптасуының ультражелезетілген жолдары тақырыбын алдым. Аталмыш тақырыпты мазмұнының өзектілігі мен инновациялығына байланысты алынды. Нұрсұлтан қаласының астаналық мәртебесіне небәрі 21 жыл ғана болды. Өте аз мерзім дегенмен бәрібір спецификалық колоритті мәдени имидж қажет. Мәселен, Мәскеу деген кезде көз алдына Мосфильм, МГУ, МХАТ және Эрмитаж елестейді. Париж деген кезде Лувр, Италия деген кезде итальяндық кинематография, ұлттық мейрамханалар, мұражайлар елестейді. Ал Нұрсұлтан қаласының мәдени ерекшеліктері қандай деген сауал көпшіліктің көкейінде сұрақ пен түсініспеушілік тудыруда. 2029 жылға дейін мынадай мекемелерді ашуды ұсынамын. Мен барлығы сіздерге 14 ұсыныс ұсынамын, бірақ қазір уақыттың шектеулігіне байланысты сіздерге тек 9-ын атап өтейін. Бірінші ұсынысым Нұрсұлтан мемлекеттік университеті, Астаналық университеті. Екінші ұсыныс Нұрсұлтан фильмі Астаналық киностудиясы. Үшінші менің ұсынысым Нұрсұлтан мемлекеттік театры, Астаналық орталық театры. Нұрсұлтан Central Fashion Кербез Астаналық сән үйін ашу. Мұнда ұлттық брендтер ғана сатылатын болады. Бесінші ұсыныс Нұрсұлтан қаласының теңгені өсіру республикалық биржасын ашуды ұсынамын. Алтыншысы Нұрсұлтан Намат музейін, Нұрсұлтан қаласының көшпенділер өркениеті мұражайын ашуды ұсынамын. Одан кейінгі жетінші менің ұсынысым Нұрсұлтан қаласының шығармашылық әлемі, жастар мәдени жастар орталығын ашуды ұсынамын. Орталық Азия жүрегі республикалық туристік орталық қорығын ашуды ұсынамын. Қазақ мәдениетін және этнографиясын, тілінің, өнері мен әдебиетінің тарихын зерделеу, оқып білу бойынша айналыспақ. Одан соң ең соңғысы 9-шы ұсынысым, әрине және ең бастысы Қошемет шығармашылық шеберханасының қазақ тілінің сиқырлы үй жобасы негізінде еліміздің барлық орыс тілді аудиториясына және республикамыздың барша қонақтарына қазақ тілін ойын-сауықтық формада үйретеміз.